Шымкент қаласында Рамазан қайырымдылық айы акциясы жалғасты. Игі шарада тұрмысы төмен 1000 отбасыға азық-түлік берілді. Аталған акцияны мешіт имамдары ұйымдастырып, демеушілер қолдау көрсеткен. Қайырымдылық шарасы 30 күн бойына өткізіледі. Рамазан айы өзара сыйластық пен мейірімділікті дәріптейтін ай. Жұрт көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын беріп, қайырымдылық көрсетіп, сауапты іс жасайды. Осы ретте шаһарда кезекте тұрған тұрмысы төмен отбасыларға азық-түлік берілді. Қайырымдылық шарасында көмек алған отбасылардың басым көпшілігі көпбалалы отбасылар. Міне осы Рамазан айында күнделікті осы еліміздегі қаламыздағы түрлі жанашырлардың, түрлі жаңағы спонсорлардың ұйымдастырумен қаламыздың мұқтаж отбасыларына күнделікті осылай қайырымдылық қораптары мешіттің алдарына таратылып жатыр. Қаламызда 4 аудандық мешіт және осы орталық, яғни 5 пунктта осылай күнделікті 1000 дана қорап, Рамазан қоржыны атты қорап таратылуда. Алла тағала осы бір жанашырларымызға жаңағы түрлі кәсіпкерлерімізге Алла разы болсын. Рамазан айында ораза ұстаған жанға бірі ауызашар берсе, бірі мұқтаж отбасыларға қаржылай көмек беріп жатады. Мешіт имамдары қала тұрғындарын сауапты іс жасауға шақырады. Жансая Ахмет, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.